жақта әдеттегідей сол пікір талас деген сияқты түрлі тақырыптар біздің туған күн иесін тағы да құттықтап қояйықшы. Өзімен өзі отырып қалыпты, мен негізі қатты Гауһарды қуантқым келіп отыр, сондықтан шымылдықты жабайық. Мүмкін, айтқан жоқпын әлі, мүмкін Гауһарға келген шығар, көрерміз қазір. Шымылдық жабылды. Енді мен айтып жатырым ғой, мүмкін, мен білмеймін, маған деген осы эфир барысында айтылады кімге келеді. Басқа кімге? Мариям, Гауһар, Бота, Айбек, Венера, тағы кім? Алтайда жоқ айтпақшы. Болат, сізде бар ма? Екеу бар деп қойды. Ал? Бүгін ерекше үміткер келді. Және ол үміткер Айбек сізді таңдады. Қайсы бұл? Қайталас. Болат, не дыбыс анау? Тауда жүрген бір аюдың дыбысы шақтырып кетті. Жоқ, мен айыспен сөйлесіп жатқанмын, мен емес. Естідік қой, сіздер жақтан шығып жатыр. Болат, қайталайсыз? Иә, сіз, иә, Алтай екеуін біреуі. Жоқ, қайталайсыз. Тарзан деп қойды, негізі Тарзан деген басқаша еді. Жарайды, жақсы, сіздер кешелі бері көп талқыланып жатсыздар. Бота, Мадина, Айбек кеше қойылым қойған кезде көп деген пікірлер келіп түсіп жатыр. Жақсы жағынан ұнаған сіздердің қойылымдарыңыз. Бүгінде образыңыз ерекше болып тұр. Жалпы қандай әсердесіз? Не айтып жатыр достарыңыз? Оқыдыңыз ба? Кеше, бәрі жақсы деп отыр, ана ханым. Енді қалайтысын болады, көп адамдардың жүрек, өздерінің жүректеріне, басқа адамдардың жүректеріне жеткіздіңдер деп жылап қалып жатқан адамдар бар. Ең басты кеше үйге, аяғасты үйге кетіп қалдым, үйге барсам сол үйдегілер бар, әкем өзі, балам кәдімгідей актер екесің сен деп тиісіп айтып отыр. Негізі барлық жақсы, ана ханым, көңіл күйі де керемет. Бір ұстанымыңыз бар еді ғой, Айбек, той жасамайын деген. Кеше жасап жібердіңіз ғой. Иә, кеше жасап жібердім, мен болашақта Алла қаласа бәрі жақсы болса жасаймыз, ана ханым. Енді сол күнге жетейік, Алла бұйырса, келесі келетін үміткермен шығар мүмкін, көреміз. Мүмкін. Танысуға дайынсыз ба? Дайынмын, ана. Иә, шақырайық, келе қойыңыз. Сәлеметсіз бе? Біздің жобамызға қош келдіңіз. Қош көрдік. Қалыңыз қалай, көңіл күй? Жақсы, бәрі күшті. Жақсы ма, тынышты алайық та. Біржан, сіз бірінші қуандыңыз ғой, біліп тұрмын әдемі қыз келгенін. Бірінші танысып алайық біз, есіміңіз? Дина. Дина, өте қуаныштымыз. Қай жақтан боласыз, қай өңірден? Ақтау қаласынан болам. Бәсе, неғып біздің Біржан жыбырлау отыр десем, Маңғыстау жақтарды бірден сезеді екен ғой біздің жігіті. Әсіресе қыздар. Әсіресе қыздар жағын, көп қыздар келетті батыстан, сондықтан сізді көріп танып қойдау деймін. Немен, немен айналсасыз, жасыңыз нешеде? Жасым 23-те, қазір жұмыс жасамайым. Жақында келдім Алматыға, жұмыс іздеу үстіндемін. Ал негізі оққан мамандығыңыз қандай? Бухгалтерия. Бітірдім. Оқуым бітірдім. Көп болды ма келгеніңізге? 5-тен бастап Алматыдамын. Жақында ғана келдім. Жақында келдім. Неге біздің Айбекті таңдадыңыз? Бірінші келбетіне көзім түсті, одан кейін қарапайым жігіт, өзімнің ойымдағыдай жігіт деуге болады. Жақсы, осы біздің бағдарламаны көріп жүрген бе едіңіз? Енді тұрақты қараймын деп айта алмаймын, бұлай қарап тұратын арасында. Эфир арқылы танып білдіңіз ба дегенім ғой? Әлде инстаграмын оқисыз ба, қарайсыз ба? Жоқ, эфирден қараймын арасында. Именно бірінші көргенде тым жақсы екен деп былай көзім түсті, содан кейін қарап бастадым. Ютубтан қарап бастадым, қандай, мінезі қандай, сөйлегені қандай деп.
Жақсы. Гауқар, не болды көңіл күйіңіз түсіп қалды ғой? Бәрі дұрыс па сізде? Сізге келмеді деп ренжіп қалдыңыз ба бізге? Рымай! Көңіліңізді түсірмеңіз, алдағы уақытта келетін болады міндетті түрде. Енді маған әріптестер айтып жатыр, Самат Бек сіздерге дайындалу керек екен. Қойылымға бара қойыңыздар, сәттілік тілейміз сіздерге. Бір ерекше қойылым болады деген ойдамыз. Ал жақсы қонағымыз бен арғарай танысайық. Айбек, сұрақтарыңыз болса Дина есімі. Саламатсыз ба, Дина. Мен таңдап келгеніңізге көп-көп рахмет. Жасыңыз 23-те, иә? Иә. Ең бір сұрағым, толыққанды отбасыдан шыққансыз ба, отбасыда қаншаусыздар? Біз отбасымызда екеуміз, інім мен сіңлім бар, олар 40-та әлі, біреу 5-те, 6-да. Ата-анаңыз? Әкем жоқ, ажырасқан, жалғыз анам бар. Бізді аяғымызға тұрғызып жатқан болды. Үйде төртеуміздік. Осы уақытқа дейін арақатынастар болды ма? Мен тұрмыста болғанмын. Болғанмын дегенде танымайтын жігіт менің қалауымсыз алып қашқан. Көрген жоқпын, тек WhatsApp арқылы сөйлесіп жүрдік. Сөйлестік, содан оның үйіне де келін керек болған. Сөйтіп жігіт әлі бойдақтық өмірін қоя алмады ма, содан өзгерген жоқ. Күндегі ішу, жүру дегенде. Тойымыз болған жоқ, заңды некеде отырған жоқпыз. Беташар болды. Қашан еді ол? Қашан болған жағдай? Декабрдің бірінде. Өткен жылдың 90 айында? Иә. Қанша уақыт тұрдыңыздар бірге? 15-20 күндей тұрдым. 20 күннің ішінде сосын? 20 күннің ішінде мінезінде көрсетті. Әкешесін бәрін білдім. Одан заңсыз баласы бар екен білдім. Жаңа некесіз туылған баласы бар екен білдім. Сөйтіп шыдай алмадық бірімізге. Содан кетіп қалдым. Ол жігіт те кетіп қалды. Білмеймін қай қайтып қалған. Мен үйде жүрсем ол просто так басқа қалаға ұшып кетіп қалған. Маған айтпай. И мен әкешем шақырдым да кетіп қалдым. Ал неге алып қашқан кезде, егер де сіз ол жігітті танымайтын болсаңыз, неге келісіміңізді бердіңіз? Менің білуім бойынша оның үйінде әкешесі үйлен деп қойманы, үйдің жалғыз баласы болды. Сөйтіп алып қашты. Сосын енді алып қашқасын жаңағы ырым бар ғой, енді алып қашқасын қалу керек дегенде, мүмкін бәрі жақсы болып кетер деп ойладым. Кезінде де бір-бірін танымай үйленіп қосылғандар бар ғой. Менде де бәрі солай жақсы болар деген ойым болды, бірақ күттім, уақыт бердім. Адам өзгерген жоқ, одан дым шықпайтын түсіндім. Сөйтіп кетіп қалдым. Желі арқылы ұзақ сөйлестіңіздер ма? 2-3 рет сөйлестік. Болды? Иә. Қайдан танысыңдар дегенде, біреу арқылы танысқанбыз сол. Дос арқылы. Одан кейін өзіңізді іздеген жоқ па, сіз кеткен неге? Іздеген де жоқ, жазған да жоқ. Номерін ауыстырып тастады, барлық жерден кетіріп тастады. Хабарласқан жоқ. Ата-енемен бірге тұрдыңыздар ма? Иә. Кетем деген кезде ол кісілер не деді? Мен кететінімді білді, мен әкешім келатқанын білді да, мамасы да, папасы да барлығы үйден қашып кетеді. Біздікілер келмей тұрып, мамам, ағайын тумам 3 сағат отырды, күтті соларды, сөйлесейік, басын ашайық деп. Бірақ келген жоқ ешкім. Мамам айтты, мен қызымды ондай қорлыққа бермеймін, мен қызымды алып кетемін деді, алып кетті. Жақсы. Түсінікті, әртүрлі жағдайлар болады. Кедергісін келтірмей ма енді ол жағы сізге, Айбек? Анна ханым, бұл адам өмірде адам баласының басына неше түрлі нәрселер келіп жатады ғой. Енді ол нәрсеге қатты былай қарамаймын. Өңіліп, негізі ол өткен нәрсе өтіп кетті деген ой бар да менде, Анна ханым. Сол нәрсеге қатты өзім ұстанып алғам. Өткен нәрсе өтіп кетті ғой. Бірақ сол өтсе де, сол жағдайлардан бір сабақ алып қалуды үйрену керек деп ойлаймын. Өзімнің басымнан өткен, Дина, уайымдама. Болашақта егер жақсы болып жатса, оны да бір ойластырып, әңгімелесіп жатармыз. Сіз 5 күн болды дедіңіз ба келгеніңізге? 5-нен бастап келдім. 5-нен бастап келдіңіз, иә? Ата-анаңыз айттыңыз ба, жақындарыңыз айттыңыз ба осы бағдарламаға келеміз деп? Ол себеп сұрап жатқан сондай бір жағдайлар болады да, ертең келіп алады да, сосын ертесі күні жақындарым, ата-анам қарсы деп дегендей. Ондай жағдайлар болмай ма болашақта? Жоқ, болмайды. Былай шет жағын намектап айтқанмын. Былай біледі деп айта аламын. Жақсы. Қазір сөздеріңізді бөлейін, Дина, я ренжімеңіздер. Біз қазір жарнамаға кетуіміз керек. Жарнамадан кейін белгілі болады, шымылдық ашыла ма жоқ па, шымылдық ашылған сәтте Айбек таныстықты жалғастыра ма, жоқ әлде ойы басқа қызда ма. Бізбен бірге болыңыздар. Он
оның жобадан кетуіне өзгелердің пікірі түрткі болды ма? Не болса да ойланып барып істелген дүние болған дұрыс. Қай жасап жүрген өздері содан сақ. Қазір мен кім болатын, мен жексұрын болатын ма? Ертең бір болайық. Эфирді жалғастырамыз. Айбекке үміткер келді. Есімі Дина, танысып жатырмыз. Біржан өте белсенді. Қай жақтан келгенін естіп алып, сұрағыңызды қойыңыз енді. Қалай танысу керектігін сіз жақсы білесіз ғой, ол жақтың қыздарымен, иә? Иә, енді батыстың қыздары өзіме жақын көші. Жаныңызда да батыстың қызы отыр былай? Иә. Сол жақын болғаны жақын тартып отырмын ғой. Сәлеметсіз, қош келдіңіз. Жаңа аяғыңызда көріп қалдым, жаңа татуировка сол қандай мақсатпен салынған деген сияқты. Қандай мақсатпен дегенде? Мағынасы. Естілмей жатыр, қатысу білесіз бе? Кішкене дауысыңызды шығарсаңыз, Дина. Қатысушылар, тыныш. Бриллиант енді қымбат тас қой. Сол өмірімде осы бір тас сияқты керемет, бір күшті күндер болсын, әр басқан қадамым бір жақсылыққа болсыншы деген де мағынамен. Иә, жаңағы бір өміріңізде бір сәтсіз болғаннан кейін барып салдырттыңыз ба, әлде бір одан бұрын салдырттыңыз ба? Жоқ, одан бұрын. Керемет. Жақсы, Мехмет. Жоқ, басқа жеріңізде татуировка бар ма деп сұрағанмын. Жоқ, қай жерден көріп отырсыңдар? Аяқтан ба? Аяғыңызда бар ма? Сурет? Сұн қолымдар. Қолыңызда бар ма тағы? Қолымдар. Рождена, чтобы быть счастливой дейтін жазу. Көрсетсеңіз бола ма? Кәдімдей, біраз жазылған екен. Иә, жақсы, Нұрали? Біз ана Шыңғыс екеміз далада жүріп, ана кешегі баннер бар ғой, Бота мен Айбектің, соған тілек айтып тұрып қой екеніміз, шай ұстап аламыз. Жарайды, оның бәрі әзіл ғой. Қош келіп отырсыз сізге енді. Сыйластық танытайық. Сыйластық танытайық. Өтпей қалдың ба не енді сен? Қош келдіңіз. Маған да негізі почему-то жақын тартамын, батыс жақ, не болса маған көп жерде айтып жатады да, сен батыстың баласы емессің ба деп. Жоқ, мен орталықтыкімін, ненікімін деймін. Енді Ақтау, батыс, мен барғым келеді, көргім келеді деген сияқты. Сол адамдар келген кезде маған қызық болып отырады да, батыстікі ма десең деген сияқты. Енді қош келдіңіз деп айтамын тағы да. Жалпы жаңағы бір ғана емес, бірнеше жаңа татуировкаңыз бар. Өмірге деген көзқарасыңыз жалпы қалай, ертең барлығы жақсы болып кетіп жатса, балаларыңызға, соларға қандай тәрбие бересіз деген сияқты ғой, қандай мысалға? Ұстанымдарыңыз. Иә, yeah, ұстанымдарыңыз. Енді таңдауды өздеріне беремін жалпы баланы. Бірақ енді әкесі олады дегенде, бір ана бірінші әкесі шешеді, одан кейін соған келісіп көреміз ғой ол жақтарын. Жоқ, бізде болады ғой, алдында мен қателеспесем Венера ренжімейтін шығар, иә. Ренат келген кезде ол айтқан болатын, мен мүлдем тәрбиеге араласпаймын, мен тек қана ақша алып келем үйге, өзің жаратасың, баланың тәрбиесімен айналыспаймын дейді. Ер адам бар, сөйтіп айтатын. Егер де сіздің жолдасыңыз Айбек болса, ол кісі жұмыспен айналысатын болса, бала шағаға өзің қара, қайда берсең де, қандай үйірмеге апарсаң да өзің білесің десе, не істейсіз? Жоқ, сенің пікірің маңызды деп бәрібір сұрай бересіз ба? Жоқ, енді жұмсам жұдырығымды ашсам алақанымда жүретін бала болмайды. Өзіне таңдау беремін. Бірінші тыңдаймын, оның не қалайтын, не ойлануға болады. Әкенікі бөлек болады. Енді мен өзім әкесіз өскесін, мен қалаймын да әке тәрбие берген. Жақсы, иә, Біржан. Сіз де баннердің қасына барып шай іштіңіз ба? Жоқ, мен қарап тұрдым бір. Негізі жаңа айтып жатыр ғой, әкенің тәрбиесі негізі семьяда өте қажетті нәрсе, өйткені баланы ана бір әкенің тәрбиесін 100 мектепте бере алмайды дейді ғой. Әкенің бір қабағына қарап уже бала түсіну керек та, и кішкене характерный болып өседі да бала. Егер кішкене бір әкенің тәрбиесін былай көрмесе, бірақ енді білмеймін, әртүрлі болып өседі бала, бірақ кішкене әкенің характері болса, бала бір характерный күшті болып өседі деп ойлаймын. Жақсы. Сіз менің білуімше Дина оның алды да келем деп айтқан болатынсыз, бірақ белгілі бір себептерден бас тарттыңыз. Оның қандай да бір себебі жаңа баннер деп айтып қалып жатсыздар ғой. Ашық, айтамыз, білесіздер. Бота тақырбы. Бота жаным, барсыз ба?
Қайда қарап отырсыз? Сіз туралы айтып отырмыз ғой біз мына жақта. Дина келіксі келген, бірақ Айбек екеулеріңіздің ортадағы бір әңгімелер болғаннан кейін келгісі келмей қалған. Қазір енді ол мәселе басылды деп ойлайсыз ба? Келуіңізге не себеп, не түрткі болды? Кеше қойылым анау, той көлегін кейіп шықты. Енді басылады деп ойлаймын болашақта. Қазір енді басылды деп айта алмайтын шығармын. Болашақта басылады деген ойым бар, үмітім бар. Ал егер де алдағы уақытта қозғалай беретін болса ол тақырып, екеуін қосай беретін болса қатысушылар да, көрермендер де қабылдай аласыз ба? Дос екеуі оған қоса, біз ештеңе жасай алмаймыз, күнделікті араласады, кездеседі. Күндегі араласатын адамдар оласын дымайта алмаймын мен. Енді прям қосулап, егер де Айбек те маған ботаға деген сезім басқаша, ерекше дей берсе, енді обидно болатын сияқты. Айбек алдында айтты ғой, бірақ менің өмірімде ерекше адам, айтқанмын, айта беремін де деп. Сол сөзінде тұрса ше. Адам өзгереді ғой. Той жасамаймын деді, енді жасаймын деп отыр, сол сияқты өзгереді мүмкін. Өзгере ма? Алтай, қалай ойлайсыз? Қадағалап жүр екен, сіз туралы біраз ақпарат білетін сияқты ғой, Айбек. Иә, біледі біраз нәрсені. Иә, қош келдіңіз. Иә, Анна ханым, адам өзгермейтін адам жоқ қой. Мен әжем марқұм айтушы еді. Балам тау мен тау өзгермейді. Табиғат шығысы өзгермейді. Жоқ, тау мен тау өзгермейді дейді, бір тау мен тау өзгермес, табиғат өзгермес, судың ағысы өзгермес, бірақ балам біліп ал, адам өзгереді дейді дейді. Сол айтпақшы, өзгермейтін адам жоқ, Анна ханым, бәрі өзгереді ғой. Бірақ бұл жерде енді Дина сіздің қолыңызда деп ойлаймын. Жігітті өзгерту, өзгертпеу, махаббатыңызбен баурап алу, орап алу деген секілді. Енді бұл нәрсені енді айтуда ұят екен, енді нәрді үміткерге отырып, енді мына жағы ботаға сезім бар деген. Айту ұят болғанда Дина өзі редакцияға ашық айтқан. Алдында келгім келді, бірақ осындай мәселе бар болғаннан кейін аяғын баспады, тартпады дейді. Қазір келіп отыр. Кешегі қойылымды көрдік мысалы. Алдағы уақытта қалай болуы мүмкін, біз білмейміз ғой. Иә, Анна ханым, бұл жерден Дина ханым батылдық танытып тұр ғой. Көрдіңіз ба? Яғни өзіне бауыратып алатынына сенімді болып тұр да. Сол себептен өзінің қадамына нық басып келіп отқанына мен батыр қыз деп есептеймін. Енді бір сұрақ қойсам болам, Анна ханым? Дина ханым, сізге бір сұрақ қойсам. Кеше Айбек көшеде бір көрініс құрды ғой, көрдіңіздер. Сәл бір өмірде қателескен адамның рөлін көрсетті да. Болашақта сіздің күйеуіңіз сол өмірді кешсе, сіз көнетін бе едіңіз, әлде кешіретін бе едіңіз? Әлде сонымен өмір оқи күресетін бе едіңіз, әлде ажырасып кететін бе едіңіз? Ажырасу дейтін сөз айтқанда оңай да, бірақ іске келгенде өте қиын. Мен жаңағындай көрдім ғой, енді аз-маз уақыт болса да көрдім, күттім, ұят болады, ағайын тумадан кетпей ақ қояйыншы, өзгерер, өзгереді ол әлі деп сендім. Сондықтан ажырасып кетемін деп ойламаймын. Мен көп затты кешіремін, көп затқа шыдайтын адаммын өзім. Яғни көнемін деп тұрсыз ғой. Ақылды қыз екен. Жақсы. Мадина, сіз кеше қойылымда басты рөлдердің бірін сомдадыңыз. Біздің көкейімізде тұрған сұрақ сол, дайындық барысында осы екеуінің арасында бір нәрсе бар ма? Бізге де қызық, айта қойыңыз. Жоқ әлде тек қана дос па? Қазір Дина да отыр мысалы үміткер болып. Не болды? Біз білмейтін дүние бар ма? Жоқ, просто кеше көзім елестеп отыр да, Нұрханыш. Көрініс елестеп отыр деп па? Жоқ, мына жақта шынында шынында айтып отыр. Не айтамын, құрсын? Қош келдіңіз. Жақсы жігіт таңдап келіп отырсыз. Аға ретінде сыйлаймын. Сөздері нық десем болады. Бірақ кішкене қадамға келгенде ұзақтау жүретін сияқты. Өйткені бір уақытсын күтіп жүре ма, сондай бірдеңесі бар. Бірақ өзім де дұрыс түсінбеймін. Негізі Анна ханым сұрақ қойды, қойылымға байланысты деп. Қойылымда дайындық жақсы болды. Енді біздің роль сондай болғаннан кейін, екеуінің арасында о баста махаббат болу керек болғаннан кейін соны көрсете білді. Енді жақсы ойнап шықты деген ойдамын. Сол жағынан ғана, былай ара қатынасқа енді ештеңе айта алмаймын. Бірақ бір нәрсе айтқым келеді. Егер де Айбек аға сіз енді көбісі айтып жатыр ғой, енді сезім бар деген секілді. Мүмкін осы жерде бір нүктесін қоясыз ба дегім келеді. Немесе мына жағынан, немесе мына жағынан шығарасыз ба дегім келеді. Енді өзіңіздің тарапыңыздағы ойыңызды айтсаңыз, өйткені шымылдық жабық. Жаңа қарап отырсам, сіз айттыңыз, қолында татуировкасы бар дегеніңіз, аяғында дегеніңізде басыңызды шайқап кішкене бір түрлі болдыңыз да,
онда не керек бар, үміт беріп деген сияқты айтқым келіп тұр. Егер сол нәрселер ұнамай тұрса. Мен ол нәрсені сенен ботан меңзеп айтып отырсың, мен ол нәрседе сол жауабымда қалам. Алдындағы айтқан ештеңке айтпаймын. Мен айтқандым болатынмын. Мен үміткерім келсе де, қандай жағдайлар болса да, болашақта әйелім болып кетсе де, мен сол жауабымда қалам. Мен оған жауап бермеймін. Бана татуировка жайлы айтып отырсың ғой. Татуировка жайлы я ойланып қалдым да. Неше түрлі ойлар келіп кетті басыма. Бірақ өзімнің қалай айтсам болады, өмірде бір қиыншылық көрген қыз өз әңгімесін айтып отыр. Осындай жағдайлар болды. Оны ешкімнің басына бермесін. Сол себепті білмеймін, болашақта ол нәрсе маған қаншалықты кедергі болатын. Бірақ мен ол нәрсеге қарсымын татуировканы. Бірақ оны қазір заманға сай өшіртуге де болады деген ойдамын. Егер мүмкін бәрі жақсы болып кеткен жағдайда болса. Бірақ мен Дина естіп отырсыз ба? Мен түбегейлі негізі татуировкаға қарсымын. Бірақ сіз болашақта оны мен өшір деп атсам, қалай қарайсыз оған? Мен өзімнің де ойымда бар болашақта өшіру. Жақсы, керемет, қазір сұрақтарымызды қоятын боласыздар. Уақыт келді. Бізде шымылдықты ашамыз ба? Аш көрейік, ана. Иә, шымылдық ашылсын. Ашылды. Танысыңыздар. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Сіздің тарапыңыздан сұрақтар бар ма Айбекке қоятын? Не біліңіз келеді? Сұрай беріңіз. Көп болды ма сіздің ажырасқаныңызға? Мен ажырасқаным уже 6 жылға кетіп баратыр. Бір ұлым бар. Білесіз ба оны? Иә, білемін ол жақтарын. Ұлым 7-де, қазір 1-ші сынып оқиды. Сразу айтып кетейін, осы жерде басынан ашық. Мен бұрынғы жарыммен араласпаймын тікелей. Сол ажырасқаннан кейіннен бастап тек қана әке-шешем мен бауырларым арқылы баламды көріп солай істеп жүрмін. Сізде бір сұрақ, мен ол болашақ жарымның әрбіріне қоятын сұрағым, ертеңгі күні балам келем, жаныма келем деген бір жағдайлар болса, және араласам деген жағдайлар болса, оған көзқарасыңыз қалай? Мен ондайға қарсылығым жоқ, баланың кінәсі жоқ деп ойлаймын. Менің әкемнің де екінші отбасының балдары бар. Мен даже оларға да айтқанмын. Біздің арада дым қатысымыз жоқ, араласа берейік, бір бауырымыз ғой дегенде қылды. Сондықтан егер де болашақта менің жарымның баласы болса, мен қарсы болмаймын деп ойлаймын. Болашақта егер ол нәрсеге тағы сондай бір ұсас сұрақ қойып кетейін. Баланың бір себептерімен болашақ жарыма хабарласып, бір жағдайлармен звондап, мысалы, күнделікті звондап кететін жағдай болып қалса, оған көзқарасыңыз. Мен сөйлесіп жүрсем. Мен өзімдің адамыма сенемін, таңдағасын сену керек, сондықтан ода тұрған ешен жоқ. Болашақ жарыңыздың бойынан қандай қасиеттер, жақсы қасиеттер көргіңіз келеді, жаман қасиеттер атап кетсеңіз? Сыйластық көргім келеді өзіме деген. Тұрақтылық, жаңдай пысық жігіт болса деймін. Тек жұмысын жасап, семьясын ойлайтын, үйіне тартатындай жігіт болса деймін. Жаман қасиет? Жаман қасиет, ішімдікке салынып кететін адамдар да бар да, сыйламай, боқтап, ондай болмаса деймін. Енді өмір болғаннан неше түрлі жағдай болады ғой, отбасы болған кезде. Ол мен айтпаймын, барлығы идеальный болады деп. Болады, ол мен себеп болуы мүмкін, басқа адамдар себеп, өмірдің бір жағдайлары себеп болуы мүмкін. Соншалықты соңына дейін әкеп тұратындай, ажырасатындай жағдайларға жеткізіп тұрған кезде сіз қандай бір варианттар іздейсіз? Ажырасуға дейін баратын. Ажырасуға дейін баруға келіп тұр, бірақ бір варианттар таңдау керек. Отбасы немесе басқа да бір жағдайлар. Қаншалықты сақтап қалуға тырысасыз отбасыңызды? Барымша сақтап қалуға тырысам. Себебі екінші рет қателік жасағым келмейді, сондықтан уже қыз балаға да ұят деп ойлаймын, ондай дейтін кетіп қалып. Қазір нормально қарайтын болғанға ондайға. Барымша сөйлесіп семьямды сақтап қалуға тырысам. Қазір Алматыда сіз кіммен тұрасыз? Қыздармен. Туған туыстарыңыз ешкім жоқ па?
тек бір апам бар, сестрам. Осы жақта Алматыға тұрмысқа шыққан, басқа таныстарым онда ешкім жоқ. Егер де осы жаққа тұрмысқа шығатын болсаңыз, үйден алыс кеттім ау деген сөздер болмайды ма? Қыздарда сағыныш деген болады, көбісі ойлайды ғой өзім. Сол өңірге шықсам екен, үйіме жақынырақ болсам екен деп, сіз қайда, Айбек қайда мысал үшін? Енді барып тұрамыз ғой, үйімізге жылына бір рет. Жылына бір рет можна, былай өзім Алматыда қалғым келеді болашақта. Жақсы, қыздар, сіздерге сұрақ, иә, Гүлмира, мүмкін сізден бастасақ. Қош келдіңіз. Ақылына көркі сай екен, ақыл тоқтатқан, өте сөздерден нық-нық, бірақ жаңағы бір айтқан сөз ұнамай қалды. Алтайға сұрақ қойып еді ғой, сол кеше көрініске байланысты. Сондай ситуация болса өз үйіңізде деп сіз сонда көнемін, қаламын, кешіремін деп жатсыз да. Мен негізі ондайға мүлдем қарсымын, қолдамаймын. Бірақ енді білмеймін, қаншалықты дұрыс әйел адамды ішінде баласы бар кезде ұрып соғып, соған көз жұму, кешіру. Дұрыс емес әрине. Бәрін де өзгертуге болады деп ойлаймын. Пока енді мен басыма ондай зат түспегесін, мен нақты дым жауап бере алмай отырмын да. Басыма түспей ақ та өзім. Бота. Бота шыдай алмады, бірақ кешегі көрініске сүйінді. Қош келдіңіз. Өте менде айтайын деген сөзі нық-нық, маған қатты ұнап отырсыз. Кешегі көрініске байланысты, я, Нахан, дұрыс айтасыз, шыдай алмай отырмын. Өйткені кеше менің Инстаграм желіде маған көп деген хаттар келді. Анаханым, сен несіз ба? 100-ден 500-ге дейін жазған әйел адамдар, қыз келіншектері және кішкентай. Бота, ренжімеңіз, біз жарнамаға кетуіміз керек, сөзіңізді толықтырып өтетін боласыз. Таныстық жалғаса ма жалғаса? Дана, Инкар және Беканы шақырамыз. Бізде мюзикл. Иә, мынандай өмірдің осындай ауыр кезеңіне қарамастан, егер шынайы махаббат болса, махаббат шынымен де барлық нәрсені жеңеді, ештеңеге қарамайды. Сондықтан да шынымен де, егер сүйсеңіздер, шын сүйіктілеріңізді шын көңілмен жақсы көрсеңіздер, ештеңеге қарамаңыздар, бірге болуға тырысыңыздар. Ешбір жағдайда тастап кетпеңіздер. Осы көрініс арқылы сіздерге осы нәрсені көрсеткіміз келді. Қандай жағдайда адам баласы отырмаса да, махаббаттарыңызды берік болып тастамаңыздар сүйіктілеріңізді. Дана, айтыңыз. Біз енді негізі бұл тапсырма бізге 5-6 күн берілген болатын, иә? Бірақ бізде мына кісілерде де жаңағыдай проблема, бізде де ара қатынас тоқтайтын болып жатқан еді ғой. Сөйтіп бұл кеше кешке осы жарты күнде бір ойлап табылған дүние болды да, содан кейін мюзикл, негізі мюзикл жанры болса, оның ішінде де әртүрлі жанрлар бар екен, мелодрама, драма, трагедия деген сияқты. Соның ішінен бір драма, мелодрама сондайға жататын шығар, осы қазір көрсетілген қойылым. Сол енді бір жақсы бір деңгейде өтпеген болса, кешірім сұраймын. Сондай аз уақыттың ішінде дайын болған нәрсе. Жоқ, жақсы, рахмет сіздерге. Анна ханым, былай болды. Негізі бізде үш түрлі вариант болды. Трагедия болып кетті ғой бәрінікі. Біз барынша күлдірейік деген ниетпен болды, бірақ ешкім көңіл күйі кеше болған жоқ. Енді күлкілі жағына уже
не ойлап табамыз деген сияқты отырдық. Енді Самат ағаның осы бір идеясы болды бізге айтқан. Бір осындай бір дүние бар, осыны алып шықса қалай болады деп. Енді біз үлкен рахмет, бірақ біз енді барынша бұл негізі былай емес. Бір енді біз бір 50% ғана көрсете алдық. Негізі көптеген дүниелер болу керек болған, бірақ біз енді жеткізе алмадық. Барынша енді тырыстық. Иә, мен кішкене ұялып тұрмын. Сосын айтайын дегенім, тағы да әлі ала қаласа, толық жақсы деңгейде орындап бере алмадық. Мен өзім солай сезініп тұрмын да. Сол үшін енді таза мюзикл жанрында алдағы уақытта осы екі жұп көрсететін боламыз. Жақсы, енді барына базар дегенде осыны да алып шыққандарыңызға көп-көп рахмет. Бізде енді қойылым-қойылым, бірақ басты тақырып бізде махаббат болғаннан кейін, махаббат алаңы болғаннан кейін. Мен үшін бұл жерде маңыздысы екі жұпты біз сақтап қалдық. Сондықтан сіздерге көп-көп рахмет. Алдағы уақытта сіздердің жақсы қойылымдарыңызды әлі де көреміз деген ойдамын. Ал рахмет үлкен, шығарып салайық қонақтарымызды. Рахмет айтқым келеді. Бека бізде қызды да көтереді, жиһазды да көтереді, бәрін көтеріп жүретін өзі. Рахмет үлкен. Ал рахмет сіздерге. Ал енді барлығы бірдей маған қарап қояды, ары қарай не болады, не болады деген сияқты, енді кішкене бас бар, аяғы жоқ болып қалды енді, бірақ белгілі себептерге байланысты. Не де болса тағы да мүмкіндік береміз, алдағы уақытта шығып қойылымдарын көрсете жатар. Ал енді жаңа Айбек айтып жатыр, бүгіннен бастап жобамыздың қатысушысы боласыз деп сізге. Бізге енді қатысушы керек емес, бізге жұп керек. Сондықтан соған қарай қадам жасасаңыз, сіз Айбек сұрап қалып жатсыз, жаңа қанша уақыттан дайынсыз деген сияқты. Не сұрап үлгердіңіз тағы да? Сұрап отқан, егер бәрі жақсы болса, алдағы уақытта, қанша уақытта үйленуге дайынсыз десем, 6 ай дейді. Сонымен ойланып қалдым да, егер менде сізде қалай дейді, мен айттым, егер менде бәрі жақсы ойымдағыдай болса, мен басында бұл жобаға келген кезде айтқам, бір ай, екі ай деп, ана ханым есіңізде болса. Сол себептен мен асығыспын ол дүниеге. Мен бір нәрсе бағана көріністе мінерде кішкене былай-былай болып қалды дейді ғой, негізі бағана ең соңында айтып отқан нәрсе, мынау дүниені көріп отырып махаббаттарыңа соңына дейін күресіңдер деген әңгіме кәдімгідей ойланып қалдым ана ханым. Өйткені бұл жерде біз махаббат беріп отқаннан кейін таныстық, болашақта үйлену, отбасылы болу жағдайлар болып отқаннан кейін қатысушыларға осындай бір көріністер деген тоже сабақ алса екен деймін. Келіп отқан үміткерлер және шынайы махаббаттар болса болашақта осы аз болса да уақытты пайдаланып өз сезімдерін білдірсе деген ой түйіндедім ана ханым. Дұрыс айтып жатсыз. Қазір енді Бота өзіңіздің сөзіңізді толықтырып айтатын боласыз, бірақ Айсұлу қоймай жатыр бағана, бір сұрағым бар еді, бір сұрағым бар еді. Қоя қойыңыз сұрағыңызды. Дина, қош келдіңіз. Ана ханым, мен ол жақта ойлап отырмын да, ойланып қалдым да, осы күнге дейін мен Айбектің Ботаға деген сезімін бір 50-50 болып жүрдім да, бірақ та кеше көріністен кейін мен енді нық сеніммен айта аламын, что Айбек прям уже сезім емес, Айбектікі уже Ботаға деген ғашықтық болып кетті. Мысалы үшін кешегі көріністен де айтуға болады, неге Бота сен әйелін ролін ойнады ғой, неге Мадина ойнамасқа? Соны мен кішкене ойландырып қалдым да, Бота содан көріп қоюға болады, бірақ та күнде шырылдайсың е, что менде сезім жоқ деп Айбекке. Бірақ та сол моментте сен білдіртіп қойдың да кішкене болса, что Айбекке деген тоже бір көз қарасын дұрыс емес екенін, соған жауап берсен өзің. Жалпы Айбек жауап бере қойсын, сіздер рольді бөлу жағына келген кезде неге Мадинаға баланың ролі бұйырды қыз баласының, ал жарыңыз ретінде Бота ойнап шықты? Ана ханым, бұл нәрсені иә, Айсұлу, енді сен басқа жақта ғашықтық көзқараспен қарап жатқан шығарсың. Бұл тапсырма бізге қою оңай болды деп айтпаймын, өйткені бұл жаққа кіру керек. Адам өзінің қандай да бір тәжірибе, өмірден өткен тәжірибесі болғаннан кейін, мен де басымнан ажырасу болғаннан кейін, Ботада ажырасқаннан кейін кішкене өмірде семейный ситуацияны түсінетін болғаннан кейін
бота өзіне алды. Ол менің ботаның немесе Мадинаның шешімі емес. Біз ортақ шешіммен оны келістік. Мадина бізден қарындасын болғаннан кейін, кіші болғаннан кейін, қарындасын болғаннан кейін өзіміздің қызымыздың рөлін ойнап шығуға солай бел будық. Енді білмеймін кімнің көзіне не көріп жүргенін, тағы айтам. Бота, мен сендерге өтініш айтам, қатысушылар, ботаны үйтіп қайта-қайта, ол әңгіменің бәрі менен басталған. Мен өзім ол дүниенің бәрін осыдан 4 ай бұрын мен бастаған болатын. Ботаның бұл жерде ешқандай шаруасы жоқ. Ботаның қандай ойы бар, қандай сезім бар, жоқ деп те айтқан күндерін естідіңдер. Сол себепті ботаның нервісіне тиіп, мазалай бермеңдер. Сұрақтарың бар ма? Бастаған мен маған қойыңдар. Айбек, мен саған тағы да үміткер келді, әдемі де, ақылды үміткер келді. Бірақ та сен үміткерді алдайсың да, қазір таныстық жалғасады деп айтасың, кездесуіне барып келесің, сосын тағы да бір причина табылады, оны тағы да қоя бересің, тағы да бір үміткер келеді, тағы да қоя бересің. Қашанға дейін сен үміткерлерді алдап жүресің? Сен, Айбек, қараш, алдап бір гүлін бердің, я, оны. Біз оны недавно ғана білдік та, что ботаға үйіне заказбен букет бергесін. Неге тағы да қадам жасамасқа, неге тағы да көнін аудармасқа, айтшы маған, болды, жоқ-жоқ, мен түсіндім деп, неге? Айсылу, сен білмейм, сен ол нәрсеге қалай қарайсың, не мұрайлы қарайтының білініп тұр. Ол махаббат деген, болашақта отбасылы болу деген сезім, ол басқа нәрсе. Сен нерді үйтіп айтпай қой, мен артымнан сен үміткерлерді алдап жүрсің осы күнге дейін. Мен алдамаймын ешкімді. Өмір таныстық алаңы қандай жағдай болса да, міне таңдап келіп отыр, саған тағы бір доказательство. Көрейін танысып деген, болашақта мен өзгерте алам деген адам келіп отыр да. Мүмкін барлығы басқалай да болып кетуі мүмкін. Сен де Айсұлу жіберіп жатсың үміткерлерді. Қандай жігіттер, мен деген жігіттер келді. Сен де ұнатпай жіберіп жатсың. Сенде де сезім. Мен жіберіп жатырмын, бірақ та мен мына жерде ешкімге деген сезім жоқ, мен ешкімді ұнатып жүрген жоқпын, ешкімге деген ғашық көзбен қарап жүрген жоқпын. Мен жіберемін, өйткені маған олар мен адам емес. А сен мына жақта ғашық адам отыр, бірақ та үміткерлерін спокойно қабылдап ботаны бір қызғандыру ретінде сен сөйтіп каждый раз үміткерлерді қабылдайсың, әдемі-әдемі үміткерлерін келіп жатыр. Не үшін бота? Бота қызғандыру үшін ба? Айсұлу, мен саған бір нәрсені айтып кетейін мына жерде. Сен де Нұралиді сүйкімді бала деп бір намегіңмен айтқан болатынсың. Мен де сен сөйтіп ойнатсаң да ішіңдегіні айтқан нәрсені, мен де ботаға сөйтіп ішіңдегі нәрсені айттым. Екеуміз орнымыз қазір, мен ойлап тұрмын, екеуміз бірдей адамбыз ба деп ішкі сезіммен келгенде. Бота кім? Нұрали, сені может ұнатпай шығар. Бота Нұрали сияқты мені ұнатпай шығар может. Білмейміз, может ұнатады, кім біледі? Мына жерде Нұралиді қоспай қой сен, мен де айтқан болатынмын, Нұралиге деген сезімім жоқ. Айбек, мен де айтқам, сезімім жоқ, мен айтқан болатын, кішкентай қыздар, оқушылар, біздің просто сүйкімімізге қарап, екеумізді қосшады деп, мен оны айтқан болатынмын. Қазір, Айбек, тұра тұрыңыз, тақырып бізде Айсұлу мен Нұралиге қатысты болып тұрған жоқ, ортаға шықтыңыздар, ол сұрақтың қойылатыны белгілі, бағана да айтқан болатын, Дина да келгісі келмеді бастапқы кезде, сезім айтпай келеді, мүмкін осылай бір болып қалған шығар, сіз жасырып отырсыз осы уақытқа дейін, бота да үндемейді, ештеңе айтқан жоқ, менде жоқ дейді, жоқ дейді, бірақ та бұл жерде шындықты айтатын қыздарымыз бар. Енді Венера сіз құрбысы болғаннан кейін ботаның сөзін сөйлейтін шығарсыз. Гүлмира, сізге сырт көзге қалай көрінеді Айбек қазір өтірік қабылдап жүр ма үміткерлері? Қызғандыру мақсатында ма? Ботаның көзқарасы қандай? Мен енді алдында да айтып кеткенмін. Негізі ашуланып ол кезде айтқан жоқпын Айбектің тарапына. Айбекте негізі сезім бар екені байқалады. Өйткені сырт көзге де былай да мүмкін ол енді айтады ғой, мен бірінші келгенде мені құшағын жайып қарсы алды деп. Бота ол өзі сондай ақ көңіл, бәрімізді қарсы алады, бір кішкентай бір нәрсе болса да көмектеседі. Несі ашық қызды, мүмкін соны өзіне бір жауап ретінде бір маған да бір сезімі бар дегендей өзіне бір ойлап жүрген шығар. Бірақ ботаның тарапынан, мен қанша резде сөйлестім ғой, ботаның тарапынан сезім жоқ. Енді мен бұлармен бірге бір үйде тұрмаймын, бірге күнделікті бір осы жерде уақытымыз өтеді. Бірақ ар жағында адамның ішкі ойында не бар екенін мен бәрібір білмеймін. Бірақ Айбек жақтан сезілет сезім бар екен, соны ғана айтайын, менің білетінім сол. Нұрали, жігіттер жағын тыңдап көрейік, сізге қалай көрінеді? Бұл тақырып болған кезде менің айтпауым орынсыз болар. Мынандай зат қой негізі, Айбек, махаббат деген ол керемет зат. Сегіз әріп бір арман. Сондай нәрсе білесің ғой өзің жақсы. Енді сен бүкіл сөздеріңнен, көз қарастарыңнан, кешеде ана жерде әдемі рөл болды, ана жерде жаңағы плакатта бар, ол жерде Мадинаның суреті вообще жоқ. Мысалы екеуіңді ғана әдемі болып тұрсыңдар мысалға. Кімнің идеясы екен мен тағы білмеймін. Бірақ
алдынан бері ұрысып та айтып отырмыз, былай да айтып отырмыз. Бірақ жаман нәрсе сұрап тұрған жоқпыз да сенінше, Айбек. Нандай нәрсе, сенің қазіргі үміткер қабылда отырғаның, мен ойлайым, мен қазір ботадан да лучше біреу кеп қала ма, может быть. А кеп қаса, мен соған кетейін. Ал ол кемесе, онда бір жобаның аяғына қарай бір сезімді ботаға білдірем. Деген сияқты нәрсе да сенікі. Өйткені сен всегда айтасың, мен ботаға келген кезде қолдарын шошайтпа. Бағана үміткерге де сен сол үшін ғана, мен әжерден байқап отырым, сол үшін ғана сен қатты кеттің, ботаға қарап қол шошайтпа, қол шошайтпай сөйле. Кешеден әрде байқадық, Алтай бала қолын істеп отыр еді, алдың, қолын қағып жердің, жоқ деп, бәрін байқап отырмын ғой мен, Айбек. Иә, жауап бере кетейін, болсаң, плакат жайлы кетті ғой әңгіме. Иә, ол идеяның бірінші баннер керек деді бота. Мен айттым, бота, давай екеуміздің сүйрет, той ғой ол жерде, тойда сүйрет тұру керек. Қандай болса да бізге тапсырма берілді, бәрін әдемі четко, ешқандай әңгімесіз істеп шығайық деген. Біз деген тырыстық, сол үшін мен сүйретті қойдырттым. Мен айттым, ботаның ол жерде вообще ештеңесі жоқ. Ол жай просто баннер бере салайын деген негізі. Екіншіден, мен анау мынау адамға менің ішкі жатқан дүнием, ішкі ішімдегі менің шығайын деп тұрған сезімімді мен андай мындай адамдарға айта бермеймін. Мен ол сезімім кімге тартып тұр, мен ол адамның уақыты келеді сол кезде соған айтатын нәрсем сол адамға ғана айтамын. Мен былай айта бермеймін, сендер қанша сұрасаңдар да, қандай жағдай болса да менің жауабым сол. Уақыт келеді дейсің иә, мысалы сен қазір отырсың ғой. Сезімім болса деймін. Қатысушы болып отырсың ғой, уақыт келіп тұр. Каждый день шымылдық ашылған кезде уақыт келеді бізге. Шешім қабылдау керек. Иә или жоқ. Осы жерде отырған каждый бүкіл ысырып тастап, мен үйленуге дайынмын деп отырған жігіттер мен қыздар да, уақыт қашан келеді сонда? Оларға отвечать ете алмаймын, мен өзім үшін жауап беремін. Өмірде өзім, мен мысал қазір айтып берейін саған. Мен Анна ханым көп жағдайда бұл өмірде мен өзім ғана өмір сүргенмін. Барлық нәрсені өзім жасағанмын. Мен тока жақындарым, әке шешем қолдап, атам апам қолдаған бала, бірақ мен кішкентай нәрседен үлкен нәрсені өзім еңбегіммен, отбасыға да өзімнің еңбегіммен жеткен адаммын. Мен сол себепті көп адамдарға сырымды айта бермеймін. Сырымды да сезімімді айта бермеймін, бірақ ақылым тас басып баратса, ақылымды айтуға мен дайынмын всегда. А бірақ сезім деген мен үшін ойыншық емес. Мен бір рет өмірде қателескем, біреуге сезімімді айтып, болашақта менің сезімімді бағаламай кеткен адам, мен осы жерде ашығын айтайын, точкасын қояйын, бұл сұрақты қайта-қайта қоя бермеңдер. Уақыты келеді, мен ол нәрсені осознавать етіп қойған адаммын. Көшенің сөзімен түсіндірейін саған, эфирдің сөзімен түсірейін, Нұрали. Сен қайтпай жүрсің, соңғы время осы сұрақтар жиі қойып жүрсің. Может, бірақ деген бар. Сен сезетін шығарсың, сен көретін шығарсың. Ол сенің ішіңдегі өзіңнің сезімің, ішіңдегі өзіңнің ойың. Менің ішімде басқа нәрсе, басқа сезім жатыр. Дұрыс қой, деген сыртта біз сөйлестік барлығынша, көрдік бүкілін. Бірақ сен өзің негізі сыртта да сөйлестік жаңағындай, іште де сөйлестік. Бірақ сен мына 5 күндік жалғанда тату-тәтті өмір сүруге лайық сондай жігітсің ғой. Сөзің де сондай. Бірақ мынандай нәрсе де, бүгін бар, ертең жоқ, ешкім білмейді. Сондықтан да мен айтатын жаман нәрсе емес. Махаббат болса, сезім болса, сыртта мен как бы саған ашықпын да, мысалға. Екеуміз ақылдасып, поддержка беруге де мен асықпын, есің шығасына. Иә, білем. Нұрали, сен жассың ғой, мен саған тағы бір әдемілеп қысқа да нұсқа түсіндіріп кетейін да. Мен отбасылық көріп, ажырасып күйген адаммын да. Мен екінші рет ол нәрсені өмірімде өліп кетейін, ондай нәрсені қайталағым келмейді. Мен сол себептен бәрін қазір сол уақыттан кейін бәрін уақытымен, қадамымен нық көзім жетіп тұрған кезде мен жасаймын. Жақсы, а оған мен жасай алмаймын. Айбек, бәрібір қандай сұрақ қойылса да, қашан қойылса да нақты жауап беріп тұрған жоқпыз. Бәрібір сұрақ белгісі тұр. Не де болса шымылдық ашылды, үміткер келіп отыр. Қазір қайтып қалмай ма деген тағы да ой туындап тұр бізге. Динаға ұнап отырған жоқ, мен сеземін. Таныстық жалғаса ма жоқ па? Бізбен бірге болыңыздар. Бізді жалғастырайық. Дина, сұрағым бар дедіңіз ба? Қоя қойыңыз. Мұндай келерде де ойландым ғой енді. Еще Айбектің де сөзін естідім, менің жаңа сезімім ерекше деген. Былай қарап тұрсаң 15-18 жігіт емес, өйтіп сезімін жасырып, ешкімге айтпай, ойын ойнап жүретіндей. Или шынымен сезімі болса, айтқаны дұрыс деймін да. Менің де уақытымды алмай, өзінің де уақытын алмай, мен орталарына түспейін дегендей да. Соны білгім келеді. Енді қыз, қазір қанша сұрасаңыз да бұл жігіт жауап бермейді. Айтпайды да.
Менде сұрап көруге тырысқанмын негізі, эфир барысында ғана емес сыртта. Бірақ бұл жігіт үндемейді. Бар болса бар шығар, жоқ болса жоқ шығар. Мүмкін ішінде кішкентай да бір сезімі бар, бірақ оны үлкейткісі келмейтін шығар. Сіз келгеннен кейін оны басып тастайтын шығарсыз. Ойы сізге қарай бұрылатын шығар. Сіз мүмкін ботан тақырыбына тоқталмай, өзіңіз ашып көруге тырысарсыз. Жаңа айтып жатсыз ғой, қыз баласының қолында барлығы. Жоқ, жоқ деп айтпай тұр да ол. Жоқ демейді просто. Басқа қандай сұрақ? Бота? Ана ханым, шынымен қатты шаршатты осы әңгіме. Айбек ортаға шығады, мен қозғаламын. Және барлық қатысушылар нақты қозғап жатыр ғой, екі тараптан бар шығар деп Айсұлу айтып қалды. Ана ханым, осымен бір Айбек айтқым келіп тұр, шынымен бір нүктесін қойсаң, Айбек, мен өзім сұрап тұрған жоқпын. Бірақ ешқандай бір мен тараптан маған деген ешқандай бір сезімің болмай ақ қойсын, бар болса айтқым келеді қазір. Айбек, мен шынымен шаршадым осы әңгімелерден бе? Жақсы үміткер келіп отыр, жақсы қыз танысып көр. Қанша үміткерлер келді, уже үйленіп, баяғыда жобадан шығып кететін уақытың болдышы. Қанша бүйтіп айналып айтып келсем де. Шынымен қазір танысып көр, жоқ деп айтта, нақты нүктесін қойда, арғатай бір жолыңды ашып, бақытты болып кетші, өтінем. Мен шаршадым уже бұл әңгімелердің бәрінен. Айбек, менің атым аталған қаламайым мен болды. Қажды раз, мен шаршамай жүрме? Нақты нүктені қойсын деп өзіңіз айтасыз, бірақ алдында біз түсінгеніміздей бір қадамдар күтетін сияқты болып көрініп қаласыңдар өздеріңіз. Дайындық барысында неге сөйлеспейсіңдер, неге осының барлығын ақылдаспайсыздар? Қанша қойылымдар қойылып жатыр, осы ортада бар айтатынымыз сезім бар болса, сақтамаңыздар, айтыңыздар. Иә десе иә деп жауап береді, жоқ десе жоқ дейді. Бека. Гүлшоқтары және тәттісі. Қадам деген қалай жасалады деген сұраққа Айбек, біле білсеңіз, осылай жасалады. Гүлшоқтары жіберіледі, тәттілері. Сондықтан сезім бар. Ол жігіттер жіберіпті бір қызға емес, екі бірдей қызымызға. Және мына тәттілер, Мариям, өзіңізге келіпті. Ал мына әдемі гүлшоқтары, Мадина, сізге. Қабыл алыңыз. Енді өздеріңіз білетін шығарсыздар, білесіздер ма, жоқ па, алдағы уақытта хабарласып айтатын шығар. Сондықтан нақты нүктесі қойылса екен, қойылса екен деп білмеймін енді. Қашан қойылады ол нүкте? Динаға да қазір бір түрлі болып отырған шығар, үміткер болып келгеннен кейін. Бірақ айтарым, Дина, сізге нақты өзіңіз дайын болып келдіңіз. Эфирді көрдіңіз, бұл әңгіме болатынын білесіз. Мен қаламаймын, бірақ қалай да болса қозғалады ол тақырып. Кешегі қойылым анау. Сондықтан мен Айбектің басына да, жүрегіне де кіріп шыққан жоқпын. Ботаның да қазір ойы қандай білмеймін. Қыз баласы болғаннан кейін жетен күтетін шығар қадамды. Жігіт ойланып жүрген шығар. Білмеймін ғой енді. Сіз не дейсіз? Жоқ деп, иә деп те демесе, сіздің әрекетіңіз қандай болмақ? Бұл кісі жауап бермейді, біз сұрасақты, сіз сұрасаңызды. Дайынсыз ба? Барлығын бастауға Айбекпен. Есі, ол кісі дайын болса, мен таңдап келдім ол кісіне. Ай, білмейм, қашанға дейін созылады. Жақсы, бұрын соңды ондай жағдай бізде орын алған жоқ. Ортада қазір үміткер отыр, Айбекті таңдап келіп отыр. Бірақ Айбектен Ботаға қатысты да шешімін, және Динаға да қатысты шешімін ертен білетін боламыз. Осы кісілерден бастаймыз. Неде болса бір түніңіз бар, Айбек, ойланыңыз. Таңдауыңыз кім болар екен, ал біз сіздермен ертенге дейін қоштасамыз. Аман сау болыңыздар.